Қарғын су жайылып кеткен Қызылорда облысы Жаңақорған ауданындағы жағдай енді мүлде басқаша сипатта өрбейтін болды. Владимир Башко кеше үкіметте ауылдардың су астында қалуына Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізінің дұрыс салынбауы себеп болған деген еді. Алайда оған жауапты Қазавтожол компаниясының басшылары болса, бүгін шұғыл Жаңақорғанға жетіп, мұны жоққа шығармақ болды. Тіпті арнайы комиссия құрылмақ екен. Мынаған жіберсе, мынау үйді де алмайды, былай қарай жайылып кетеді су. Құлайды ол. Құлайды былай қарай. Бір жоқ, бір жерге алып, мына жағынан үстіне құлайды ол. Жоқ, құласа енді мынау осылай қарай ғой. Үйге қарай ма? Енді үйді енді не істейміз енді үйді? Біз ол кезде жоқ болды ғой. Бұл Қызылорда облысы Жаңақорған кентінің әкімі мен Қазавтожол компаниясының басшысы. Соңғысының шұғыл түрде ауданға келуіне кешегі үкіметте айтылған мәлімдеме себеп болды. Естеріңізде болса, төтенше жағдайлар министрі бұл аймақтың су астында қалуына Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізінің кемшіліктері себеп болды деген еді. Ал бұл іске жауапты Қазавтожол мекемесінің басшысы болса, мұны түгелмен жоққа шығарып отыр. Жол құрылысы басталмас бұрын ауыл тұрғындарымен кездесіп ақылдасқанбыз дейді. Тау жақын жерде су болатын, су қар еритін жерлерде қарастырылады. Ал енді мал өтетін жерлер, ол енді ауылдардың қасы мал өтетін жер, ол міндетті түрде екі труба ма, төрт труба ма, оны бәрін санап, жергілікті әкімдікпен келісіп, осы мысалы біз осы жобаны жасағанда әрбір ауылда жиналыс өткен. Сондықтан осы болған жағдай біздің жолға шыққандай сондай қатысы жоқ деп санаймын мен. Алайда бұл кездесуге тұрғындардың ешқайсысы шақырылмапты. Ал кент әкімінің жол сапасына қатысты айтар өз уәжі бар. Оның ойынша құбырлар биік салынғандықтан су шабындықтарға емес кентке қарай құйылған. Кеше мысалға ол слишком ондай деңгей болған жоқ жолдың бойындағы суда. Жолдың бойындағы су приблизительно 30 сантиметр болды. Ол кезде тұрбаға ілінген жоқ олар. Ол сол 30 сантиметр су бері қарай құлады мынаға қарай төмен қарай. Осылай бір байламға келе алмаған басшылар мәселенің аққарасын анықтау үшін енді арнай комиссия құратын болып шешті. Ал мамандар жол құрылысына өзгерту енгізетін болсақ, бір өткелге кем дегенде 70 миллион теңге қажет деп отыр. Алайда нақты қанша өткел қажет болатынын комиссия анықтамақ. Жол құрылысында расымен де олқылықтардың болғаны анықталса, онда бұл бюджет бүйіріне тағы да салмақ салатын түр бар. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Арабаев, 7-ші арна, Қызылорда облысынан.